Эфирдің Видеозапись записін қосқанмын. Эфирдің записін қосқаннан кейін бүгінгі біздің тақырыбымыз тақырыптың алдын бастаудан алдын сіздерге сұрағым келіп жатыр. Одан алдыңғы эфирге кім қатысты? Мүмкін одан алдыңғы эфирдің записін көрген адамдар бар ма бізде? Чатқа плюс қоя кетсеңіздер болады. Войти деген болады екен, иә. Чатта әлі көрмей тұрмын. Мен реакцияларда одан алдын қатысқан кім болса, микрофондарыңызды да қосып айта берсеңіздер болады. Я мен одан алдыңғы тренингке қатыстым деп. Иә, алдында болған мен. Алдында болса, керемет. Так, тогда бүгін жалғасы, есіңізде болса, алдыңғы тақырыпты мен айтқан едім. Бүгін сіздерге өз жайыңызда қызық керемет бір хикая жазуды үйретемін деп. Не үшін қажеттілігі ол біздің адамдарды, басқа адамдардың өзіміздің командаға және де эксперт болып қызықтыру үшін осындай бізге хикая жазу керек. Бұл қазір ағылшынша тілде сторителлинг деп аталады. Егер байқап отырсаңыздар, TikTok, Instagram кім қарайды? Бізде партнерлар бар ма? TikTok, Instagram қарайтын. Қараймыз ғой. Блогерлерге подписан барсыз ба? Қандай бір блогерге именно сол ұнайды, осы маған блогерді көріп жүремін дегендей. Қалай ойлайсыздар, олар қалай өз аудиториясын қызықтырады? Осы инструмент қолданғанмен, ол инструмент сторителлинг деп аталады. Сторителлинг деген өз желісінде қызық бір хикаяларды айтып беру. Онда дұрыс жазу жолы бар. Ол дұрыс қалай адамды қызықтыру үшін дұрыс жолы жағын сіздермен бүгін көре кетеміз. Қалай жасалады екен ол. И және де бүгін сіздермен ол желісінде практикалар істеп көреміз. Енді қазір бәрін сетевой бизнесте істеп жүргеннен кейін сіздер әрбіріңіз өз хикаяңызды желісінде айтып жүресіздер. Бальзам Краткова қалай келдіңіздер? Және де Бальзам Краткованың осы біздің витаминдеріміз, дәрумендеріміз, бальзамдарымыз қалай көмектесетін адамға желісінде айту барысын қалай сіздер соны айтасыздар. Кім маған айтып бере алады өзінің осындай бір хикаясын қалай осы басқа жаңадан танысқан адаммен осы бизнеске қызықтыру үшін қалай ол сол осы бизнес желісінде қалай айтып береді екен? Кім бар бізде? Желающийлерден. Ja, микрофондарыңызды қоссаңыздар болады. Микрофонды қосып айта берсеңіздер болады сол желісінде. Так, пока желающийлер жоқ деп ойлап тұрмын, потому что ешкім микрофонды қосып өз хикаясын айтқысы келіп тұрған жоқ. Енді тогда жалғастыра берейік. Мысал ретінде мен өзім айта кете берем. Ең алғашқы осы хикаяңызды алдын ала айту үшін сіз өзіңіз білуіңіз керексіз, кімсіз и зачем, не үшін сізге бұл қажет осы хикаяны басқа адамға айту үшін. Егер сіз өзіңіздің эксперт ретінде басқа адам қызықтырғыңыз келсе и және де қызықтырып, ол адамнан сіз не қажеттілікті іздеп жатқаныңызды білуіңіз керек. Ол адамға товарды сату ма, әлде ол адамды бизнеске шақырту. Сол мысалы жағынан сіз ойластырғаныңызбен уже өз желіңізде соған жараса хикаяңызды айтып беруіңіз керек. Егер бұл продукцияны сату желісінде болса, өзіңіз қалай бұл продукцияны қолданып сізге қандай көмек бергенді айтып кететін болсаңыз, сөйтіп бизнеске шығарсаңыз болады. Или екінші вариант бұл өз командаңызға тіркегіңіз келсе, бұл ақша жағынан адамды қызықтырып, қалай бұл компанияға келіп, сіз қанша ақша тапқаныңыз жайлы. Енді мысалы ретінде біз қазір Instagram, TikTok парақшаларында өз жайымызда хикая айтуын айтып жатырмыз. Не үшін бұл? Чтобы өзіміздің адамдарды командамызға қызықтырып, мүмкін осы Zoom арқылы, Telegram арқылы
осындай вебинарлар жүргізіп біздің командаға подписание жасауға адам шақыртуға осындай бір қызық хикаямызды жазуымыз керек деп айтып кеттік. Не үшін бұл маңызды? Қалай ойлайсыздар? Потому что Instagram, TikTok жүргізіп жатқан кезде сіздерде бұл жүргізумен бір мақсат болу керек, қандай бір мақсат. Мақсат именно не үшін маған осы TikTok, Instagram'ды жүргізу керек? Бизнесімді көтеру үшін ба, әлде товарымды сату үшін ба, мүмкін білсем керек желісінде көбірек жариялау үшін ба, или өзімнің экспертностьімді көрсетіп, басқаларға осындай консультация жасауға дегендей. Өкінішке орай көп партнерларды байқап отырмын. Өз хикаясын желісінде жазып жатқан кезде или инстаграмын көріп жатқан кезде осындай бір қандай да мақсат жоқ. Өкінішке орай оның бәрін қалай болып көрінеді. Мен инстаграмға кіремін, видеолар желісінде ештеңке жазылмаған, продукцияны инстаграмға салып қойған болса да ешқандай ақпарат жазбаған бұл продукция желісінде. Мен сізге айта алатыным, егер ешқандай бір ақпарат осы компания желісінде или өз желіңізде, өз парақшаңызда жазылсаңыз, сіз өз парақшаңызға адамдарды қызықтыра алмайсыз. Сол үшін обязательно осы өз парақшаңызда қандай бір өз желіңізде бір хикая болу керек. Ең алғашқы адамдар адамға келеді бұл бизнесте. Продукт арқылы келеді, но продукты алмай тұрып кімге сенеді ең алғашқы? Қалай ойлайсыздар осы? Әріптестер, серіктестер, кешіресіздер, айта кетсеңіз. Продукцияны алмай, жаңадан клиент, партнер болсын, ол адамға сіз өз жайыңызда, продукция жайыңызда айтқаннан кейін, ол сізге сеніп келеді. Сәлеметсіздер ма? Бұяқта, конечно, адам адамды бизнеске және адам адамға посталарсыды. Сол үшін өз жайыңызда көп жерде жариялауыңыз керек. Өзіңіздің қандай эксперт мамандығыңыз бар, осы Байзам Коротковада қандай нәтижеге жеткеніңізді, қандай деңгейдесіз, қанша ақша тауып жатқаныңызды бәріне айтып көрсетіп жүруіңіз керек осы бизнеске қызықтыру үшін. Енді именно хикая жазуға келетін болсақ, мысал ретінде кеше біз сіздерге уже бір тренировка жасадық. Бұл тренировканың бәрі қандай бір хикая жазып, өз жайымда, өз инста парақшама салу. Не үшін? Бұл менің Instagram, TikTok парақшама кірген адамдарға өз жайымда қызықтыру үшін. Сол үшін бізде қазір инструмент storytelling деген ба? Сол storytelling деген өз жайында хикая жазу. Оның историяны жазу үшін осындай бір 5 қадамы бар, 6 қадамы. Сол 6 қадамның бәрін біз қадағалап жазып, өз жайымызда осындай бір видео түсіріп, өз инстаграмымызға салсақ болады. И видеоның аяғында уже как раз біз өз жайымызда уже реклама жасасақ болады. Ең алғашқы бизнес жайында сұхбаттасатын болсақ, бірінші қадам осы историяны жазу үшін болу керек. Ең алғашқы бұл сіздің осы өзіңіздің хикаяңыз кино сияқты болу керек. Кино или сериал. Сіз сериал, киноны қалай қызық көресіздер? Сериясынан бастап 100-ші сериясына дейін, аяғына дейін қызығып көресіздер. Сондай да сіздің осындай өз жайыңызда хикаяңыз болу керек. Әрбір кино, сериалдың өзінің сценарийі болады. Ол сценарийін мамандар жазады. Қалай болады кинода сұлусын сүйіп қалып, сұлусын ұрлап кетеді ма, бандиттер алып қашып кетеді деген сценарийлер жазылады. Әрбір киноның, сериалдың сценарийі бар. Бұл сценарий екен. Басында бәрі жақсы болады, ортасында қандай бір проблема шығады. Главный герой алып қала ма, проблема бола ма, бизнес проблемалар бола ма. Сонымен киноның аяғына дейін ол уже өз жайында проблемаларының
сол ақшалай проблемаларын, бизнес проблемаларын шешу жолымен іздеп жүреді, сол шешу жолын іздейді. Мен шешу жолын іздеп болғаннан соң бәрі жақсы болады, сонымен киноның аяғы хэппи энд деп айтсақ болады. Сол үшін осы қадамдардың әрбірін сіздермен жеке талқылап кетейік. Именно осы бизнес бальзам Короткованың қатысты. Енді ол хикаяны сіздер қалай жасаңыздар болады. Міне история трансформации деп бастап жазсақ болады. Адамдарды бастаудан алдын мен сіздерден бір сұрақ қойғым келіп тұр. Сіздер жайлы адамдар не біледі? Осы бизнес жүргізіп жүргендеріңізді, қалай жүргізіп жатқандарыңызды, қандай ақша тауып жатқандарыңызды, соның бәрін ойлаңыздар. Адамдар сіздер жайлы біле ме? Енді хикаямды мен қалай жазуым керек? Ең алғашқы бірінші қадам. Бірінші қадамды жазып алсаңыздар өздеріңізге өте керемет болады. Ертеңгі күні сол қадамдармен жазу үшін. Бірінші қадам идея бұл. Идея бұл қазақшаға аударғанда мен қайда болдым? Бұл хикаямызды басы. Бұл хикаяның басын қалай бастауымыз керек? Мен бизнес Коротковаға эфир сақталады. Мен бизнес Коротковаға келгеннен алдын осындай жағдайлар болған. Біз қазір қандай хикая жазамыз? Біздің бизнеске шақыру хикаясы. Сонымен, значит, мен негізі бұл бизнесті не үшін бастаған? Бұл бизнестен алдын мен жұмыс істеп жүргеннен кейін менің отбасым бар. Отбасымда 3 бала шағам бар. Сонымен менің айлығым 150 мың теңге. 150 мың теңге болғанмен ол 3 бала шағаммен еш жеткіліксіз болып қалды. Екінші баламыздың пособие алу бітіп қалғаннан соң мен байқап отырмын, что бізге ақша жетпей жатыр. Ол тамаққа, памперске және де біздің өмір сүруге байқап отырсам ақша жетпей отырады. Сонымен жолдарын іздедім. Қайдан мен бір шеттен пайда тапсам болады екен деген. Жұмыста ауыстыру жайында мен қазір ойлағаным жоқпын. Не үшін? Қазір жұмыстан кетіп қалатын болсам, мен ол екінші жұмысты табу үшін уақыт бөлуім керек, іздеуім керек, ол собеседованиеға бару керек. Сол үшін бұл вариант маған келмеді. Егер де мен жұмысымды тастап басқа жұмыс іздейтін болсам, менің отбасым аш қалды. Сол үшін мен өзіме шеттен табыс іздейді. Жұмысыммен бірге қосатын табыс. Соның біреуіне аралап қарап жүрген кезде мен интернетте бір қызық парақшаға тіркеліп қалдым. Сол парақшада осы қосымша табыс жайында көп ақпарат көзіме ала алдым. Мен осы бұл бірінші қадам. Бұл өзіңізді бизнеске келген алдын осындай бір хикаямызды айтып беруіңіз керек. Қалай ойлайсыздар, не үшін бұл қадам маңызды, серіктестер? Маған кері байланыс бере алады. Қазір тыңдап отырғандар бар ма? Микрофондарыңызды қоса берсеңіздер болады. Бұлай басқа адамдар өздері де салыстырып, менің де қолымнан келеді деп ойлау үшін қосымша табыс таба аламын, мен де ол кісі тапса, мен де таба аламын деген ой туу үшін керек. Да, точно. А еще психология жағынан айтып кететін болса, Интересно болу үшін. Интересно болу үшін. Гаухар, енді қара, қалай ойлайсыз? Например, мысал ретінде сізде проблема болатын болса, бұл проблема біз ойлаймыз, бұл бәрінде осындай проблема бар ғой деп. Жоқ, біз не оймен ойлаймыз? Бұл проблема тек өз басында, не үшін мен осындай постоянно проблемадамын, бәрін жеткілікті ғой деген өзімізді осындай психологически тамыз деп айтсақ та болады. И ойлаңыз, мен Гаухар, сіз өзіңізді шеткісіп отырған кезде мен келсем, Гаухар, менде де сондай проблема бар болған. Міне мен шығып кеттім ғой, шығара алмай ғой. Не уайымдап отырсың, давай көмек беремін деп.
давай мен саған үйретемін деп келетін адам болса, қалай ойлайсыз? Қызығушылық бола ма ол кісіде? Мгм. Әрине, сол үшін осы қадам өте маңызды. Сіздер қандай бір хикая айтып жатқан кезде, ол адамдардың әрбірінің өзі бір қандай бір проблемалары бар. Сол проблема жолын шешуіне сіз көмектесемін деп айтатын болсаңыздар, адамдар сіздің артыңыздан талпынып, сіздің командаңызға келе бастайды. Мгм. Сол үшін осы жерде ол проблеманы ең маңыздысы, то, что сіздер де өз басыңызбен өткеніңізді көрсетіп беруіңіз керек. Қандай қарыздарда болған шығарсыз, мүмкін қанша ақша табысыңызды сол бизнес арқылы жауып жатқаныңызды, мүмкін кредиттеріңізді қазір жауып жүрсіз сол бизнес арқылы. Осындай, осы бірінші қадам сол үшін маңызды. Келесі қадам, бұл екінші қадамда, что затрудняло меня деп айтсақ болады. Мен неден қиналдым проблемаға? Меня затрудняло енді, что меня затрудняло, мен қандай қиындықтармен көрсін дегендей. Бұяқта как раз уже екінші қадамға давайте қазір сіздермен бірге ойлап табайық. Не деп айтса болады? Мен мысал ретінде мен былай айтатын едім. Ең алғашқы қадамдарым, маған қиын қадамдар, уақытымды үнемдей алмай жүргенім. Бұл бизнесқа келгенмен, мен өзімді основной жұмысым бар, сонымен ол жұмыспен ана екі жұмысты қосып, осы уақыт жетпей ма деп мен қиналдым. Басында қиналып жүрдім, уақыт жетпейтінді байқап, қарастым болсам, уже түнгі 11-12 дейін де жұмыс жасай бастадым. Мен осы 11-12 дейін жұмыс жасай бастағаннан соң, мен өзім шаршау бастадым. Шаршағаннан кейін мен өзім білмеймін. Көп жұмыс істеп жүргеннен кейін, отбасын бағамын деп, осындай жауапкершілік мойнымда болғаннан кейін, менің ашуым қатты көтерілді. Мен өз келіншегіммен сөйлесіп жүргеннің өзінде де, ол қандай бір сөз айтсам, мен оған ашуланып, агрессиямды көрсете бастадым. Мен біраз уақыттан кейін көзқарасын мен ойландым өзіме. Не үшін мен осындай состояниеда? Баяғыда ондай болмайтын еді. Сонымен мен өзімді қадағалап, байқап отырмын, что мен көп жұмыс істегеннен кейін осындай проблемаға келді. Мен не істей бастадым. И как раз мен осыдан қорықтым, егер мен осылай 12-1-ге дейін жұмыс жасайтын болсам, мен уже келесі қадамға көшіп жатырмын, партнерлар, қараңыздар. Сомневался, боялся деген төртінші қадамға, точнее мен келіп тұрмын. Осы үшінші қадам менде қандай қадам болады? Сомневался, қандай сомнениялар, және де мен неден қорықтым осы бизнесқа келуден алып. Қорықтым, сол 11-12 дейін өйстіп, қазір еще жарты жыл бір жыл істейтін болсам, мен отбасыз қалып кететінмін. Не үшін? Күнделікті осы қарыз, ақша жеткіліксіз, осыдан бастап, проблема көбейе бастап, мен осыдан уже қорқып, жарты жылдан кейін осы бизнесті тастап кетемін ба деген ойым болды. Осы өзгерістер басталды. Көріп ма, мен уже келесі қадамға көшіп жатырмын. Когда изменилось все, то я понял делать деген жерде осы қадаммен келесі қадамға көшіп жатырмын. Мұқият тыңдаңыздар. Қашан өзгере бастады? Қашан өзгере бастады? Мен өзіме шет қарап, шеттен көз қарастырдым өзіме. Неден осы проблема бар. Байқап отқандай өз уақытымды үнемдей алмадым. Үнемдей алмағаннан соң, мен өз өзімді қолға алып, расписание жасадым. Мақсат қойдым. Сол мақсат қойып, сол мақсатқа жету үшін өзіме 3 ай уақыт бердім. Алдын ала осы мақсатқа жету үшін мен әр өзімнің қадамымды жеке өзім блокнотымда жасап, қандай қадамдарды жасауым керекті, уақыт үнемдеп, қанша уақыт кеткізетінін бәрін жаздым. Жазып болғаннан соң, мен байқадым, сосын мен өз жұмыс уақытымызға, основной жұмысым 9-дан 6-дан кейін келгеннен соң, мына дополнительный зардап үшін жұмысыма 2 сағат уақыт үнемдеп бөліп, мен өзімнің эффективностьімді көтеріп алдым. Эффективностьімді көтеріп алып, жұмыс жасай бастадым. Алғашқы сатулар, алғашқы менің командама көшбасшы партнерлар келе бастады.
партнерлар келе бастағаннан кейін міне уже 6 айдың ішінде мен директор статусын меңгеріп жатырмын. Осындай бір хикаям болып тұр. Енді сіздер де осылай мен сияқты 6 айдың ішінде директор статусын меңгергіңіз келсе, директор статус деген не ол? Директор статус дегені кемінде 500 мың ай сайын ақша табу. Осындай сіздер директор статусын меңгергіңіз келсе, ең алғашқы қадамдарыңызда қиналмай мен сияқты басында ештеңке білімсіз келгіңіз келмесе, егер сіздерге қазір әр қадамдарыңызды мен жеке талқылап көрсетіп бергім келсеңіздер, менің вебинарымды қоссаңыздар, мен сол жақта өз ең басты MLM бизнеске келген кезде ең бастапқы проблемаларымды, ең бастапқы қателіктерімді сіздерге көрсете кетемін. Сол 5 қателіктерімді, менің 5 қателіктерімді алып сізге бұл болса, сіздер директор статусты 6 ай емес, 4 айдың ішінде меңгере аласыздар. Четверг күні менің Zoom вебинарыма қосыңыздар. Инструмент байқамасаңыздар көп Инстаграмда қолданылады. Кім естіген осындай инструмент? Мен уже историямның аяғына жетіп келдім дейсің. Әріптестер, қалай ойлайсыздар? Осындай история жазатын болсақ, бізге қызық бола ма? Қызық, иә. Мына қосымша дыбыстар кедергі болып тұр тыңдауға. Қалай істеуге болады? Міне өшіріп қойдым. Енді сіз микрофоныңызды қоссаңыз болады. Естіліп тұр ма? Енді басқа дауыстар, дыбыстар естілмей жатыр ма? Партнерлар бәрі жақсы ма? Жоқ, енді таза болып естіліп тұр. Енді таза болып естіліп тұр. Керемет. Серіктестер, давайте бүйтейік. Қазір 15:30 болды. 5 минут уақыт мен сіздерге ұсынамын. Не үшін? Өз осы қадамдар бойынша қандай бір хикая жазып қойыңыз. Бизнеске шақыру ма, мүмкін продукты жайлысында осы инструмент бойынша сіздер жазсаңыздар болады. 5 минут уақыттың ішінде осы история бойынша, осы қадамдар бойынша өз хикаяңызды мен сіздерден күтемін. 5 минут жеткілікті деп ойлаймын, иә? Қазір 15:30, 15:30-да біз жалғастырамыз. Хикаяңызды жазып болғанша. Сіздер бәріне түсінікті ғой, иә, тапсырма? Иә, түсінікті. Енді серіктестер, бізде Гаухардан басқа активно тыңдап отырған партнерлар бар ма? Кім бар екен, өз дауыстарыңызды мен барым тыңдап отырмын деп айта кетсеңіздер. Или чатқа плюс қойып жіберсеңіздер. Will you pass it on to one of your own children? Тыңдап отырмыз. Керемет тыңдап отырғандар болсаңыздар. Енді біз 3-4 партнермен осындай историялар жазамыз. Currently, as we found out that your name was given by your relatives, yes, by your sister and by your grandfathers. Okay.
Так, 1 минут уақыт қалды, партнерлар. 1 минуттан соң жалғастырамыз. Сіздердің хикаяларыңыздармен тегін. Так, 5 минут уақытымыз бізде уже аяғына келіп қалды. Сонымен микрофондарымызды қоссақ болады, партнерлар. Кім дайын? Есть желающие? Серіктестер? Серіктестер? Әлде уақыт керек па? Так, хорошо. Түсінген бойынша, пока еш партнерлар бізде уақыты қолы бос болмай тұр. Сол үшін біз сіздермен мынандай келісімге келейік, иә? Қазір менде осы вебинарда 9 кісі отыр. Сол 9 кісіге осындай бір үй тапсырма келіп тұр. Осындай бір вызов ретінде. Осы хикаяны кім маған жекеме телеграм личкама жіберетін болса, мен оған отдельно керемет презентация жіберіп берем. Именно қазір естіп тұрмын. Тапсырманы қайталап жібересіз ба? Тапсырманы қазір қайталап жіберем. Қазір кім тапсырманы орындап маған жекеме жіберетін болса, мен сіздерге осындай керемет Инстаграм және де басқа да бір әлеуметтік желілерінде қандай бір өзіңіздің хикаяңызды қалай жазу керек, адамды қызықтыру керек деген осындай презентация жіберіп берем. Сразу айта кетейін, ол презентация орыс тілінде болып тұрады. Қазақшасы жоқ оны. Да. Маған кісі келіп қалды, мен офис склада держатель едім. Жаңа тапсырманы жазып үлгере алмадым. Устно нетсем, не собрано болатын шығар, иә? Устно айтсам қазір. Неподготовленно айтсам. Устно айтсаңыз болады, иә, қазір 1 минут мен қазір қосайын. Поделиться. Тұр ғой, ә? Иә, көрініп тұр. Мен экран қоссам ба, 5 адам бойынша как раз ұсынады. Қоссаңыз керемет болады. Сіздеріңіз көп бірге. Ыңғайлы болса егер. Көріп тұрмыз. Сізді қауқаттан? Жоқ, көрдік сізді, көрдік. Микрофоныңызды өшіріп қойдыңыз, микрофоныңызды қоссаңыз болады. Микрофоныңыз өшіріліп тұр сізді.
Жоқ, қосылды ма? Вот, бастасаңыз болады. Иә, қосылды. Так, мен мынандай мысльді алғым келген. Мен көп балалы анамын. Өзімді бала тәрбиесіне, үй күтуіне арнаған адаммын. И, соответственно, балаларымның бәрі андай отличник, жақсы жерде оқиды, жолдасым да жақсы карьерада. Но мен өзім жоқпын да, өзім. Соны жеткізгім келді, мен жазып үлгермедім. Где я была деген сұраққа мен көп балалы ана үй күтімімен айналысып жүрдім. И сол мені затрудняло меня. Мысль не реализовалась деген. Түсінатса, дополните, да, потом. Иә, түсініп жатырмын. Иә, сол менде қорқыныш болды, ертең балаларым өседі, там, каждый өзінің өмірімен кетеді, а мен, типа, өзім жұмысым жоқ, қалып қоям деген. Хотя менде 2 высшее образование болды, бірақ менде осы всегда не болды менде. Триггер ма? Сондай болды. И бальзамы Короткова сол жағынан маған көмектесті. Осы мысльді алып жүргім келді. Алып, өзімді презентация жасағым келеді Инстаграмға. И соған көмек керек. Керемет, Гаухар ханым. Бұны еще толықтыру керек деп ойлаймын. Иә, мен қағазға жазып үлгере алмай Мына қалдым жерде как раз. Иә. Енді қараңыз, бұл жақта что меня затрудняло дегенде, бұл жақта осы бизнес бастауға қандай қиындықтар көрдіңіз осы бизнесте. То, что қазір маған қиын көрсеткенім, то, что менде там 4 балам бар, сонымен ол 4 баламмен мен қолым тие ма, тимей ма, күйеуім бар, соның бәрін тамақ шайын беріп, осы проблемалардың, үйде отырған мамочкалардың проблемасының бәрі осы ғой, дұрыс па? Иә, соны тамақ шай беру бәрін. Айналамда көп сондай Иә. аналар, которые не работают. Оны обязательно қосуыңыз керек. То меня затрудняло. Общую боль вам найти. Да. То меня затрудняло деген жерде, басқа да адамдардың осы проблема бағаны деп бұл бәрі адамның проблемасы бар. Сенде де осындай проблема болса деп па? Например, то, что жоқ, сіз өзіңізден айтуыңыз керек. Менде осындай проблемалар болды. Сізде осындай проблемалар болса емес. Сіз өз жайыңызды айтып жатсыз ғой. Сіз өз аяғында уже сіз айтсаңыз болады. Сізде жалғыз бас ана кешіресіз. Сізде домохозяйка болсаңыз, мен сияқты 4 бала шағамен күйеуі бар. Сіз ойлап алсаңыз, осы қиын болады, қалай бизнес бастасам ба екен деген сұрақтарыңыз осындай. Сізде мен сияқты қандай бір деңгейлерді меңгеріп, ақша табыс алғыңыз келсе, маған жазсаңыз, мен сіздерге осының оңай жолдарын көрсетіп беремін деген деп айтсаңыз, болады. Бұл аяғында. Хорошо? Начале басында бағанағы айтқандай, мен неден қиналып тұрдым? Ең басында мен осы бизнесті бастағаннан кейін маған қиын болып тұрғаны, то, что менде там 4 бала дедіңіз қой, иә? Иә, бәріне үлгерем ба? 4 балам. Тамағы бар, мектебі бар, сабақтары бар, бәрі жақсы оқиды. Сонымен бәрін қадағалау керек. Қадағалаудың бастағаннан кейін осымен мен уақыт өз отбасыма уақытымды бөле алмай қаламын ба деген. И осы жерде, когда все изменилось, что я понял делать дегенде, осы жерде қандай бір керемет көтерсеңіз болады. Мен осыдан алдын өз бала шағаларыммен тамақтарын көмектесіп жанында отыратын едім. Мен бірге істеп, біраз байқап отырсам, сол уақытым соған кетеді. Мен қазір не істедім? Ол табақтарын өз жеке басына тапсырдым да, мен өзіме самостоятельность. Я начала приучать детей к самостоятельности, например, мысал ретінде. Мен байқап отырсам, көп уақытымда мен бос уақытқа тұру уақытымды өзімде байқамай отырған екенмін дегендей айтсаңыз болады. Мен өз уақытымды там балаларыммен үнемдеп дегендей. Да. И вот здесь вы должны показать, что вы поняли, как все это изменилось, қалай өзгергенде, мен осыны түсінгеннен кейін
өзіме уже бизнес бастауға мен осы жолдардың таптым. Но бұл история мен сіздерге айтайын, бір 2 минуттан аспау керек. Максим. Бір 2 минуттың ішіне осы бәрін сөйдіру керек. Адамды сіз көп уақытта қызықтыра алмайсыз. Бұл ролик максимально динамичный қызық болу керек. Адам қызығып, дальше сіз уже келесі кездесуге 40 минут, 50 минут осы өз хикаяңызды талқылауға шығасыңыз. Reels видео Енді снять, бұл да? жетейік. Reels видео снять. Reels видео снять оңай емес. Сол үшін мен сіздерге қазір бір тапсырма беремін. Осы слайд сценарий бойынша қазір сіздер бәріңіз телефонды отырсыздар ғой, скриншот жасап алыңыздаршы өтініш осы слайдты қазір бәріміз. Скриншот жасап болғаннан соң енді сіздер осы қадамдар бойынша өз жайыңызда бизнеске қызықтыру үшін хикая жазуыңыз керек. Осындай тапсырма. Түсінікті ме, әріптестер? Серіктестер точно. Осы тапсырманы воскресеньеға дейін орындаған адамдар, осы тапсырманы воскресеньеға орындап болып, менің телеграмымда жекеме шығып, сол сценарийсін жазу ретінде маған жіберіп беретін болса, мен сіздерге сыйлық ретінде қалай осы хикаяны дұрыс жазудың жолын үлкен презентациясын жіберіп беремін. Аида Воронка дегенде тояқта өте көп өзіңізге көп керемет кеңестер ала аласыздар. Письменно, да? Сіздер тапсырма түсінікті ма? Письменно жібереміз, потом видео жіберуге бола ма? Видео не обязательно, но видео жіберсеңіздер де болады. Кім письменно хотя бы маған жіберіп беретін болса, мен оған бағанағы презентацияны жіберіп беремін. Корректировка жасайсыз өзіңіз? Корректировка жасап бере алмаймын, но мен кері байланыс беремін. Мен кері байланыс беремін. Қандай корректировка жасау керек, сіздер өздеріңіз жасасаңыздар болады. Рахмет. Серіктестер, бәріне түсінікті ма? Тапсырма плюс микрофондарыңызды қосылып, я деп айтып қойсаңыздар керемет болатын еді. Тапсырманы бір қайталап жіберсеңіз. Қараңыз, қазір көз алдыңызда сіздерде мына слайд көріп тұрсыздар. Бұл слайд өз жайыңызда хикая жазу үшін көмекші ретінде 5 қадам жазылып тұр. Осы 5 қадам бойынша сіздер өз жайыңызда хикая жазыңыз. Бұл хикаяның жазған мақсаты сіздер осы Бальзам Коротковаға бизнесіне басқа адамдарды қызықтыру үшін осындай хикая жазуыңыз керек. Сол үшін осы Бальзам Коротковаға қатысты бизнеске адамдар қызықтыру үшін осы инструмент бойынша, осы бағана слайдты көрсетілген қадамдармен хикая жазу керек. Түсінікті ма? Серіктестер. Түсінікті, рахмет. Хорошо, тогда воскресеньеға дейін кім маған жазба ретінде телеграмға, личкама шығып жіберетін болса, мен оған еще презентация ретінде инстаграммен қалай жұмыс жасайтын презентацияны жіберіп беремін. Әріптестер, бұның бәрін мен осы бәрін инстаграм обучениясын мен өзімде отдельно өткем. Бұны мен өз жеке ақшамды сатып алып өткем. Қазіргі таңда осын сіздер максимально өздеріңізге алып, өздеріңіз жұмыс істегіңіз келсе, осын менің мұқият тыңдауыңыз керек. Бұл сіздерге қазір тегін беріліп тұр. Тегін берілгеннен кейін біз менсінбейміз. Сол үшін мен сіздерден бір өтінішім бар. Бірақ мұқият тыңдап өтетін болсаңыздар, сіздер қаншама ақшаны шетке құртпай, осыны тегінге обучение өзіңізге алып кетіңіз.
Енді әріптестер, серіктестер, кездескенше келесі эфирлерге қосылыңыздар обязательно. Келесі эфирде одан да қызықты тақырыптар болады. Сонымен бәріңізді күтемін. Сұрақтарыңыз болатын болса, біздің телеграм канал бар. Сол телеграм каналға жазсаңыздар болады. Рахмет, Бәріңізге сау болыңыз. Мен тиімді бәріңіз сау болыңыздар. Келесі кездескенше.